Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалық студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүлі Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Узун арқан кейін тұсау. Елде төтенше жағдай аяқталды, бірақ карантин режимі жалғасады. Әуе қатынасы жанданды. Бүгін Талдықорған әуежайына Нұрсұлтаннан алғашқы ұшақ келіп қонды. Ертеңнен бастап Талдықорған Шарал әуе рейсі іске қосылады. Қайығыны бөлісте азаяды. Жетісулықтар мақтааралдықтармен бірге көмекке 200 тонна гуманитарлық көмек жөнелтілді. Елде төтенше жағдай режимі аяқталды. Ел бір серпілді. Бірақ арқаны кеңге салуға болмайды. Ұзын арқан кең тұсау. Карантин режимі жалғасады. Есесіне карантиндік шектеулер біртіндеп алынады. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгінгі төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның қорытынды отырысында айтты. 16 наурызда басталған төтенше жағдай тоқтады. Елде коронавирус инфекциясының беті қайтты. Бірақ 2 айға жуық уақытта індетті ауыздықтау оңайға соқпады. 40 мыңнан астам медицина қызметкері ауруды жұқтырғандарды анықтау мен емдеуге тартылды. Науқастар үшін өңірлердегі ауруханаларда 33 мың орын дайындалды. Қоғамдық тәртіпті сақтау мен карантиндік шектеу шараларын қамтамасыз етуге 50 мыңнан астам полиция қызметкері, 12 мыңнан аса әскерилер қатысты. Нәтижесінде соңғы күндердегі дерекке сүйенсек, тәжді тажалдың таралу жағдайы тұрақталды. Комиссия отырысында мемлекет басшысы денсаулық сақтау министрін де тыңдады. Бүгінгі орай 31 науқас қайтыс болды. Жалпы емделіп табыл болған 2016 науқас, қазіргі уақытта 3079 науқас емделуде, олардың арасында 203 балалар. Соңғы 2 ай еліміз үшін оңай болған жоқ. Дағдарыс әлі толық еңсерілмей тұр. Дегенмен, індеттің шарықтау шегінен өттік. Бұл төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссия ауқымды жұмыс атқарды. Халықтың денсаулығын қорғау, олардың табысын арттыру және бизнесті қолдау үшін 500-ге жуық шешім қабылданып жүзеге асырылды. Енді төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі комиссия экономикалық өсімді қалпына келтіру жөніндегі мемлекеттік комиссия болып қайта құрылады, дейді президент. Айтуынша, бүкіл елімізде төтенше жағдай режимі аяқталғанмен кейбір аймақта дерттің таралуы бәсеңдемей отыр. Індет толығымен жойылып кеткен жоқ. Пандемия халықтың денсаулығына әлі де қауіпті. Сондықтан карантиндік шектеулер әр өңірдегі жағдайдың жақсаруына қарай біртіндеп алынады. Енді санамалай кетейік. Бүгіннен бастап еліміз бойынша дүкендердің біраз ашылады. Сән салондары, білім орталықтары, тағды басқан нысандардың қызметі қайта жанданады. Саябақтар ашылады. Жолаушыларға арналған әуе тасымалының жұмысы қалпына келеді. Бұған дейін 6 қаланың әуежайы ашылса, енді оған тағы 7 қала қосылады. Жұмыс орнында әлеуметтік арақашықтық және қатаң санитарлық режим сақталуы қажет. Көпшілік жиналған жерде бетперде тағып жүру қалыпты жағдайға айналуы тиіс. Десе де жұрттың көбі әлі де үйде отыра тұрғаны дұрыс, дейді мемлекет басшысы. Індеттің екінші кезеңі басталып кетуі мүмкін. Сондықтан өзіміздің аман саулығымызға ең алдымен өзіміз жауапты болуымыз керек. Індет қайта өршіген жағдайда үкімет нақты шұғыл іс-қимыл жоспарын дайындайды. Десе де коронавирус кесірінен кідірген ел экономикасын дамыту қажет. Ол үшін мемлекет басшысы жаңа комиссияға ең өзекті деген 7 мәселені шешуді ұсынды. Бірінші, қолданыстағы қуатты шикізат базасы негізінде өндірістегі жаңа қайта бөлулерді дамыту қажет. Яғни өнеркәсіптік, энергетикалық, ауыл шаруашылық қызмет көрсету салаларының рөлін анықтау. Екінші, 1 триллион теңгеге жуық қаржы бөлінген жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасын жүзеге асыру. Үшінші, қолжетімді баспана салу. 5-10-20 несиелік баспана беру
жаңа жобасы іске қосылды. Сондай-ақ ұлттық бизнесті инвесторларды қолдау жалақы мен кірістерге қатысты прогрессивті шкала енгізу. Экономиканың төтенше жағдай режимі ең көп зардап шеккен салалар үшін форс-мажорлық жағдай ретінде қарастыруды тапсырды. Президент тапсырған әр міндет өңірлерде орындалуы тиіс. Осыған байланысты Амандық Ғаббасұлы облыстың бас санитарына жеңілдетілген карантиндік режимге қаулы шығаруды тапсырды. Тоже вот постановление санврача давай принимаем. Понял, да? И сегодня обнародуйте его. И самое главное, чтобы он работал. Рынки, базары, вот у нас вот это больше смущает. Они. Адам көп шоғырланатын базарлар қауіпті. 3000 шаршы метрден асатын азық түлік емес сауда орындарында ашу ашпауды қарастыру керек. Алматы облысы жұқпалы індеттің таралуы 7%-ға жетпейтін өңірлер қатарында. Соңғы бір аптада көрсеткіші 2,5%-ға өскен. Бұл оң нәтиже. Осы межені ұстап тұру керек. Ол үшін блокпосты, я в тот раз вам сказал. Аудан арасындағы Талдықорған сияқты ірі қалалар мен Шығыс Қазақстан облысы, Нұр-Сұлтан, Алматы шекараларындағы блок бекеттерді алмаңдар. Алматыдан шыққандарды біз, мегаполиске кіргендерді алматылықтар бақылауда ұстайды. Көліктерді дезинфекциялау мен анкета толтыру алынып тасталады. Тек жолаушылардың дене қызуы тексеріледі. Бастысы... Еще раз говорю, праздно сатайшихся, которые вот туда-сюда, понимаешь? Там группы, Тоймен, Кудалка, вот эти все, никого не пропускать. Чип мы договорились, до конца мая сохраняем, да? Будем дальше действовать по ситуации. Мемлекет қызметкерлерінің 50%-ы әзірге қашықтықтан жұмысын жалғастырады. Төтенше жағдайда етене жұмыс істеген медицина қызметкерлеріне төленетін үстемақы жайы да әкім назарынан тыс қалмады. Сегодняшнего дня идет начисление 3000. Бүгіннен бастап 3200 жұмыскерге бір айға үстемақы үшін 4,4 миллион теңге қордан бөлінді. Бүгіннен бастап ала бастайды. 42500 өңірде екінші айға төлем жүріп жатыр. Білім саласында онлайн оқыту 25 мамырға дейін. Бірыңғай ұлттық тест кесте бойынша 11-ші сыныптан басқалары автоматты түрде келесі сыныпқа өтеді. Әкім жауаптыларға әлеуметтік карта бойынша 3,5 миллиард теңгеге грант бөлу мәселесін қарастыруды тапсырды. Баға тұрақтылығын бақылауда ұстап, 2 миллиардты игеру керек. 2 көтерме тарату орталығын салып толтыру қажет. Жұмыспен қамтудың жол картасын жандандырып, тұрғын үй арналған 5-10-20 жобасын қолға алуды тапсырды. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында да карантин талаптары жеңілдетілді. Облыс орталығында 377 нысанға жұмыс қайта бастауға мүмкіндік беріліп отыр. Халыққа қызмет көрсету орталықтары, қоғамдық көліктер 12 мамырдан бастап бұрынғы режимге көшеді. Талдықорғанда 26 бағытта қатынайтын автобустарға кешкілік 22:00-ге дейін жүруге рұқсат берілген. Сондай-ақ саябақтар мен ойын алаңдарында серуендеуге шектеу жоқ. Тек бетперде талабын сақтау қажет. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында облыс әкімінің орынбасары айтты. Батыржан Байжұманов жаңа қаулы бойынша іске асырылатын өзгерістерді таныстырды. Айта кетсек, бүгінгі күні өңірде індеттің таралу қарқыны 18%-дан 2,5%-ға дейін төмендеген. Десе де әлі де болса сақтық шараларын қатаң сақтауды қажет етеді. Осы орайда ескере кететіні, бір жайт әзірге жиын той жасауға, бас қосуға, табиғат аясына шығуға тыйым салынады. Бұл ең алдымен азаматтар қауіпсіздігі үшін. Жәнегі тойға біз дайын емеспіз, тек айтқан жоқ, жәнегі нысандарды, сауда дүкендерін ашуға әлі дайын емеспіз. Сразу келіп, маскасыз жүре бердік, қашықтық әлі де бізде 2 метр болу керек. Әпші бітті, жәнегі асқана, мейрамханаларда маскамен отырмайсыз ғой, тамақ ішкене. Тор оған біз дайын емеспіз, кішкене мына өсу қарқын түссін. Әуе қатынасы жанданды. Бүгін Талдықорған әуежайына Нұр-Сұлтаннан алғаш ұшақ келіп қонды. Ұзақ карантиннің әсері. Бірінші рейске тек 6 адам билет алыпты. Ал Талдықорғаннан Елордаға асығып отырғандар 4 есеге көп болып шықты. Қайтар жолында ұшақ салонына 24 адам отырды. Естеріңізге сала кетелік, Жетісу әуе компаниясы төтенше жағдай режиміне байланысты 31 сәуірден жұмысын уақытша тоқтатқан болатын. Бүгін президент жарлығына сәйкес әуе қатынасы қайта жаңғырды. Енді Нұр-Сұлтан Талдықорған Нұр-Сұлтан бағытындағы ұшақ әдеттегідей күніне бір рет қатынайтын болады. Ертеңнен бастап Талдықорған Үшарал әуе рейсі де іске қосылады. Первое требование работникам
авиакомпаний. Бүгіннен бастап жолаушы куәлігінің күші жойылды. Авиакомпания қызметкерлеріне қойылатын бірінші талап, олар күнделікті медициналық бақылаудан өтуі керек. Терминалда жұмыс орнында дезинфекциялық құралдар болуы міндетті. Біздің қызметкерлер бетпердемен қолғап киіп, санитарлық нормаларды сақтауы тиіс. Сондай-ақ жолаушылар да әуежай қызметкерлерінің талаптарына сәйкес бетпердемен қолғап киіп жүрулері керек. Жау жағадан алғанда, бөрі етектен дегендей төтенше жағдаймен ел әлек болып жатқанда бір бүйірден айтпай-ақ апат келді. Мақтаралдағы су тасқыны дүйім елді азабыгерге салмады. Шығын шашешліктен, десе де апатқа ұшыраған ағайынға ел болып жылу атап көмек көрсетіліп жатыр. Күрделі кезеңде білек біріктіріп, арқаға түскен ауыр жүкті жұмыла көтеру жетісулықтарында ежелгі әдеті. Бүгін Түркістан облысына Алматы облысының көмек керуені жол тартты. Бүгін аймақ басшысы Амандық Баталовтың бастамасымен жетісу жұртының аманатын арқалаған көмек керуені әзірленді. Оған облысымыздағы әрбір аудан өз үлестерін қосты. Айталық жүк көліктеріне Балқаштың 8 тоннадай ақ күріші, Ақсудың 5 тоннадай қанаты, сондай-ақ сұйық май мен ұн өнімдері тиелген. Жалпы асауқат көлемі 100 тоннадан асады. Одан бөлек 140 тонна құрылыс материалдары тағы бар. Аймақ басшысы бастаған игі бастамаға жетісулық кәсіпкерлер осылай үн қосты. Сөйтіп Мақтарал өңіріне 14 жүк көлігі қамданды. Алматы облысының әкімі Амандық Ғабасұлы Баталов бастаған бүгін осы 200 тоннадан астам осындай азық-түлік және құрылыс материалдарын біз бек сыртта қарап қалмайық деген ниетпен осы бүгін міне жол тартып жаңағы оңтүстік Қазақстанға біздің баяғы Түркістан облысында Мақтаралға жолға шығып баратқан жайымыз бар. Жетісу жерінің саналы азаматтарының осы өз қолға басып берген аманаттарын аман есен табыстап жеткізіп сол жердегі елдің ағайындардың ризашылығын аламыз ба деген ниетіміз бар. 14 жүк көлігіне ерген 14 жетісулық жас ерікті тағы бар. Олар қиындық көрген ағайынмен бірге болып, қастарынан табылып, қажеттеріне жарамақ. Сол облыс деңгейінде осы 20-ға жуық еріктілеріміз сол Мақтарал ауданына барып, қолдау көрсетіп жұмыс жасауға дайын екендігін жәндегі 10 күндей сол жерде белсенді жұмыс атқару негізінде бара жатыр. Енді өздеріңізге белгілі, ел басына күн туса еретік пен су кешеді демекші. Мақтаралдықтар, біз біргеміз, әрқашанда жетісу өңірінің жастары бірлесіп жұмыс атқаруға әрқашан дайынбыз. Бұл ретке гуманитарлық көмек Түркістан облысындағы айтып келмейтін апаттан зардап шеккен ағайынға деген жетісу жұртының ыстық ықыласы, ақ ниеті. Жүк көлігіне тиелген көмек керуені бүгін жолға шықты. Ертең кешкісін жетеді, яғни арғы күні 13 мамыр күні Мақтаралдық ағайынның қолына тиетін болады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, жетісу арнасы. Ынта болса жұмыс көп. Биыл облыста 22 мың жаңа жұмыс орны құрылып, 977 жоба іске асырылады. Ол үшін бюджеттен 109,2 миллиард теңге бөлінген. Бұл туралы жетісу медиа алаңында жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 тақырыбында өткен брифингте айтылды. Мамандар ақпарынша жоспарланған жобалар өңірдегі әлеуметтік маңызы бар нысандарды ретке келтіруге, инфрақұрылымды жақсартуға бағытталған. Бүгінде 294 жоба бойынша 3000-нан аса жаңа жұмыс орны ашылыпты. Қуантарлығы жастарды жұмыспен қамтуға зор мән беріліп отыр. Әсіресе өңірдегі колледж түлектерін жұмысқа тарту ерекше назарда. Айта кету керек, жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында жүзеге асар жобалар негізінен құрылысшы, жол жөндеуші, электрик дәнекерлеуші мамандықтарына сұраныс жоғары. Толық ақпаратты алу үшін аймақтағы жұмыспен қамту орталығына барып кеңес алуға болады. Жалпы жұмыс жасаймын дегендерге аймақта еңбек бағдарламасы да бар. Сәтті іске асып жатыр. Еңбек бағдарламасы бойынша биылғы жылы 18 миллиардтан астам ақша қаралып отыр. Осы еңбек бағдарламасымен 40400 адам қамтылады деп отырмыз. Қазіргі күні еңбек бағдарламасына 7000-нан астам адам тартылып отыр. Жаңағы біз айтып отырмыз ғой, қысқа мерзімдік оқыту 135 адам сол бағдарламаның ішінде. Сонымен қоса грант беру. Ең бірінші гранттар аз қамтамасыз етілген. Көп балалы отбасыларға ешқандай оқуға бару, ешқандай қажеті жоқ. Олар барып арызын тапсырса, олар сонда грант ала алады.
Алматы облысындағы мектептерде жөндеу жұмыстар басталды. Өңірде 37 мектепте күрделі 354 білім мекемесінде ағымдық құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Олардың ішінде жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша іске асырылып жатқандар да бар. Бірі Талдықорған маңындағы номері 21-ші мектеп. Өтенай ауылындағы мына нөмірі 21-ші орта мектептің іргетасы 1964 жылы қаланған. Білім ордасында 1300-ге жуық оқушы білім алады. Ұстаздар құрамымен қызметкерлерін қосқанда 99 азамат еңбек етеді. Қос қабатты ғимаратқа 17 жыл бұрын жапсаржай салынып, азкем жөндеу жүргентін толыққанды жаңартылып жатқаны осы. Қосымша ғимарат 2003 жылы салынған, содан бері күрделі жұмыстар жүргізілмеген, осы биыл толығымен күрделі жөндеу жұмыстарынан өтеді. Бұл білім мекемесіндегі құрылыс жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жүргізілуде. Жалпы облыс орталығында атаулы бағдарлама бойынша 38 жоба қолға алынған, оның 8-і білім саласымен байланысты. Жұмыспен қамту бағдарламасы аясында қала бойынша 1500-ден астам адам жұмысқа тұрғызылады. Оның ішінде жұмыспен қамту орталығы арқылы 767 адам жұмыспен қамтылады. Егер де білім саласына келетін болсақ, жалпы 8 жоба бойынша жұмысқа 480-ден адам артық орналастырады. Оның 244-і жұмыспен қамту орталықтары арқылы. Алматы облысы аумағында 760 орта білім беру мекемесі бар. Оның 38-і 3 ауысымда қызмет етеді. Ауысымдық мектептерді азайту мақсатында білім нысандары жыл сайын салынып жатыр. Бірақ демографиялық өсімге байланысты бұл проблеманы бір мезетте түбегейлі жою мүмкін болмай тұр, дейді жауаптылар. 18-23 жылдың аралығында қадамдық жоспар жасалынған негізінде. Бірақ та мен тағы да қайталап айтамын, бала санының артуына байланысты жылдан жылға, мысалы, биыл 38 мектеп үш ауысымда жұмыс жасаса, келесі жылы 44 мектеп үш ауысымда жұмыс жасайды деген деп күтілуде. Қуантарлығы Алматы облысында мектептер ұдайы әрі көптеп салынады. Мәселен, үш ауысымды мектептерді жою үшін биыл өңірде 16 мектеп құрылысы жүріп жатыр. Оның 10-ы жоспарға сәйкес жаңа оқу жылында пайдалануға берілуі тиіс. Меруерт Қыдырбайқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Екінші дүниежүзілік соғысқа Қаратал ауданынан 11 мыңға жуық азамат аттанған. Барлығы жанын шүберекке түйіп, қасықтай қаны қалғанша жаумен шайқасты. Кейбірі майдан даласында жер жастанды. Бір қатар атына туған жердің дәмі тартып, елге оралды. Біз айтар аңыз адам өз өмірінің, өз ұрпағының қаһарманы, даңққа бөленген солдат, қаламы жүйрік жазушы, өнегелі өмір жолы, адами қасиеттері бүгінгі жас ұрпаққа үлгі, ал оның шығармалары әдебиет тарихындағы шоқтығы биік мұра қатарында. Кемел Тоқаев 1923 жылы Қаратал ауданына қарасты Кәлпе ауылында дүниеге келген. Шымкент қаласындағы орта мектеп пен Бішкек қаласындағы әскери училищені аяқтайды. 20-ға толар толмас шағында екінші дүниежүзілік соғысқа аттанады. Қиян-кескі Сталинград майданына қатысып, 226-шы атқыштар дивизиясында бөлім командирі болады. Сарғанда оқиған Кемал сол кезде жазды. Аралап. Енді ылғи чекистердің несін шығарып, кітабын жазатын болады. Өзі не болды ғой? Қалайды ғой? Чекес болды ғой? Шындап кесе. Чесіне болды. Бірақ просто денсаулық жоқ. Ерте алып кетті Кемалды. Ата Кемалда қазір әжептер жасқа келер еді ғой. Ұлы Отан соғысында көрсеткен ерлігі үшін бірінші және екінші дәрежелі Отан соғысы орденімен, ерлігі үшін және Сталинградты қорғағаны үшін медальдармен марапатталған. Ағасы Қасым да майдан шебінде болған, ерлікпен қаза табады. Кемел болса, еліне аман есен оралады. День победы, пороха пропах. Жазуға бейім болып, журналистика саласына араласады. Өмір жолында қазақ әдебиетінің дамуына өзіндік үлес қосып, детективті шытырман оқиғалы жанрының негізін қалауға атсалысты. Кеңес чекистері тақырыбына арналған 10-нан астам кітабы қазақ және орыс тілдерінде басылып шықты. Қызыл комиссар, қылмыскер кім және сиқырлы сырлар деп аталатын пьесалардың да авторы. Бейбіт күнді сыйлаған ардагер есімі ел есінде, оған құрмет бүгінгі ұрпақ міндеті. Осыдан 29 жыл бұрын Үштөбе қаласындағы көшеге есімі берілген. Ал аудан орталығындағы мектептің Кемел Тоқаев атымен аталып келе жатқанына 24 жыл. Әмина Құдайберген, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы.
Женіс күніне тосын сый жасады. Талдықорғандағы жеті балалы отбасы баспаналы болды. Мерекелік тартуды үлкен отбасына харекет қайырымдылық қоры жасап отыр. Дәл осы күні баспана кілтін Қожагелдіновтер әулетіне табыстады. Харекет қорының Талдықорған өңіріндегі еріктілері Женістің 75 жылдығымен құттықтай келіп, бұл отбасын үлкен қуанышқа бөледі. Тәттілер салынған себет ішінде тосын сыйды жатқан еді. Текелі қаласынан 5 бөлмелі үйдің кілті, тосыннан түскен таудай қуаныш. Отағасы мен отанасы риза, алғыс айтып әлек. Бәлеңізге рахмет. Қуанышымда шек жоқ. Қанша болды баспанаға? Баспанаға тосқаныма 10 жылдай болып қалды. Еріктілер бұл отбасын алып, жаңа қонысын апарып, үй-жайымен таныстырды. Туғандары шашу-шашып дән риза. Балалардың көңілі тіптен керемет. Бөлмелерін аралап, қуанып жүр. Текелінің жаңа тұрғындарына құтты болсын айтып, қала басшысы да келді. Ақжарма тілегін жеткізіп, жеңіс күнімен құттықтады. Естелік суретке түсті. Осы 9 май мамыр мерекесімен бүкіл жұртшылықта Текелі халқын құттықтағым келеді. Міне тағы да бір көпбалалы отбасы баспаналы болып жатыр. Қуаныштымыз. Баспаналары құтты болсын. Жаңа айттым, 7 баласы бар. Аман келді мен гүлім. Қожабектер, өте тамаша жақсы семья, үлгілі семья болдыңдар. Әсіресе балдарың ертең балаларыңыз осы Текеліде ең үлгілі отбасының балалары деп айтатындай. Жақсы оқыңыздар, жақсы үлгілі отбасы болдыңдар, үлгі балалар болдыңдар, жақсы оқитын балалар болдыңдар деп айттым. Шахар басшысының айтуынша Текеліде 415 көпбалалы отбасы болса, оның қатары тағы көбейді. Енді бұл отбасы да көпбалалы жанұя ретінде барлық әлеуметтік көмек түрлерін алатынын айтты. Жалпы харекет қоры Алматы облысы бойынша осыған дейін 9 отбасын үймен қамтыған. Бұл 10-шы қайырлы іс. Харекет қоры құрылғаннан бері бүгін міне 199-шы баспана беріліп отыр мұқтаж жандарға. Сондықтан бұл іс харекет қоры бар жерде, қайырымдылық қоры бар жерде арғай жалғасын табады деген сенімдеміз. Міне осы ораза айының 30 күнінде харекет қоры жаңағы Қазақстан Республикасы көлемінде 30 үй, күнде бір үй мұқтаж жандарға, көпбалалы жанұяларға беріп жатыр. Қор еріктілері бұл іске білек сыбана кіріскен. Баспананы алып, құжаттарын реттеп, жаңа иелеріне табыстағанша басығасында жүрмек. Ал 10 жыл бойы баспана кезегінде тұрған батыр ананың қуанышында шек жоқ. Балаларымның несібесі дейді. Бала шағамның арқасында ғой, осында жетіп атқанымша, осы балаларым аман есен болып, осылай жүре берсін, жолдасым да. Мен сияқты көпбалалы аналар осында мен жолымды берсін, істіп бәрі баспаналы болсын. Дәл осылай Рамазан айында тағы бір Талдықорғандық отбасы үйлі болмақ. Харекет қайырымдылық қоры шын мұқтаж жандарға көмек көрсетпек. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.